17 желтоқсан, декабрь 2023. Одиссей. Кішкене былай жылы ескілеу машиналарға келдік. 97, 2,2 бензин, 3 миллион 850 бағасы, торг бар, саудалассаңыздар болады. 777 717 29 29 номерінде, оң жақ рульді Одиссей. 7 орындық. Қасында Карина Е 93, 1,6 механика. 2 миллион 700 бағасы. Саудасы бар. Номерін жазбаған. Осындай Карина Е бар. Тағы бір Camry. Toyota Camry, Toyota Camry. 2002, 2.4 автомат, 5 миллион 800. Жаңағы Одиссейде жазылған номер. 777 717 29 29 деген номер. Осы үшеуі бір хозяин сияқты. А, мынау да бар екен. Үшеуінің жазуы бірдей екен, өйткені ценнигіндағы. Сороковканы түсірейік. 2006, 40-тық, 2,4 автомат, 6 миллион 800. Дәл жаңағы номерде. Осы төрт машина бойынша, Карина Е, 30, сороковка, Одиссей бойынша жаңағы номерлерге хабарлассаңыз болады. Subaru Forester. Forester сұрайтын жандарға 2008, 2,5 автомат, 5 миллион 900 осы номерде. Subaru'дың 4 WD бәрі Subaru'да осындай. Шкода. Шкода, Шкода, Октавия ма? Қандай екен? Шкода 2012, 1,6 механика, 4 миллион 300. Осы номерде. 4 миллион 300-ге тұр. Суперб па? Қазір артын қарап жіберейік. Механика. Октавия. Айттым ғой. Hyundai Акцент 2013, 12, 13, 14, 15, 2012 екен. 5 миллион 300 дейді бағасы. 1,6 осындай. 5 миллион 300, 1,6 автомат. 964 1058 747 алды. Теле 2 номер. Осындай Мерстар бар. Мына Мерсті алдыңғы аптада түсіргенмін негізі. Сэшка 230, 97, 2,3, 3 миллион 300 бағасы. Осы номерде. Мына Rapid, Шкода Rapid'та тұрған алдыңғы аптада. Тағы бір түсіріп кетейік. 5 миллион 800 бағасы. 2014, 1,6 механика, передний привод. Номері 707 672 02 26 номеріне хабарласасыздар. Осындай Шкода Rapid бар. Екі Мерс қатарынан тұр екен. Түсіріп кетейік осы Мерстарды. 91 жылғы автомат, 2,3, 2 миллион 600 бағасы. Осы номерде. Задний привод. 2,3 дозатор моторымен. Мынау 94-95 жылғы поколение Е 280, 2,8 автомат, 5 миллион 400 бағасы осы номерде. Қымбат. Қымбат, қымбат, жігіттер. Осындай. Тағы бір Кобальт тұр. Ақ түсті. Қазір Кобальтты көрсетіп кетейін. Кобальттар базарға қаптап кетті, жігіттер. Қандай комплектация екенін білмеймін, қазір өзінен сұраймыз. Дөңгелегіне қарасақ, полный емес сияқты. Бағасын сұрайық. Ассалаумағалейкум. Автомат? Не полная комплектация, а? А, задний весла, алды электропакет осындай. Бағасы? 6 миллион 100, 2023, 20, 47 мың пробег. Почти 48 мың пробегпен Кобальт 6 миллион 100. Осындай деп тұр. Мен досым Кабан маркет етіп қоймай жатыр. Түсіре кетейік осыны. Бұған енді бірталай ақша салынды Кабанға. Ассалаумағалейкум. Қанша бағасы, қанша? 4 миллион 600. Қай жылғы еді мынау? 98. 98. 3-2. 3-2. Газ, бензин. Осындай Кабан бар. Менің каналымнан деп айтса, скидка жасап береді, нормальный қылып. Авторинг Карс деген YouTube каналдан десеңіздер, осы Кабанға осындай скидка болады. Бұл машина негізі жақсы қаралған. Осындай каналға тіркеліңіздер.